Сіздер ме құрметті тыңдаушылар, менің есімім Есенжолов Влас Еркевич. Бұл бізде корпоративті байланыс желі бойынша видео дәрістердің курсы. Бүгінгі сабақтың тақырыбы корпоративті желіде қолданылатын желілі құрылғылармен танысу. Өткен сабақта біз жалпы компьютерлі желі түсінігін өтсек, бүгін уже әр желінің компоненттеріне назар аударатын боламыз. Келесі жоспар бойынша жұмыс жасаймыз. Ең біріншіден ол бізде активті және пассивті құрылғылар, оптикалық талшықты кабельді сипаттамасы, иірілген жұп кабель түрлерімен танысу және байланыстырушы құрылғылардың атқаратын қызметін қарастырып өтеміз. Жалпы өткен лекцияда айтылғандай, бізде корпоративті желіде қолданылатын желілік құрылғылардың екі негізгі түрі бөлінуге болады. Пассивті құрылғылар и активті құрылғылар. Пассивті құрылғылар бізге энергияны қажет етпейді, то есть оның жұмысы үшін оның қызметі ақпаратты бір жерден екінші жерге жіберу немесе ақпаратты түрлендіру, бірақ ешқандай оған қорек көзі керек емес ондай процестер үшін. Екінші бізде құрылғы түрі ол активті құрылғылар. Көбінесе активті құрылғылар бізде корпоративті желіде байланыс операцияларын жасайды. Байланыстыру, ақпаратты бір түрден екінші түрге келтіру, ретрансляциялау, кадр алмасу және пакет алмасу процестеріне қатысады, осы активті құрылғылар. Яғни ол энергияны қажет ететін қандай да бір құрылғылар. Пассивті құрылғылар ішінде бізге кабельді кіреді, разъем дегенде бізде оның ішінде RG45 бар, бізге таныс RS212 бар, А232, да? RG11, то есть нау бізде RG45 Ethernet желілерінде қолданылатын 8 жилкасы бар разъемдар, RS212 ол бізде компорттар, RG11 бізде телефонды желілерде қолданылатын 4 өткізгіші бар, коннекторлар, разъемдар осының барлығы жатады. Одан бөлек бізде байланыстырғыштар бар, резеткалар бар. Резетка дегенде бізде ол жерде именно желілік резеткалар қарластырылады. Қазір кезде көп желі қолданыста ие. Активті желі құрылғылар ол жерге желілік адаптерлар кіреді. Оны басқаша NIC деп атайды. Network Interface. Одан бөлек концентраторлар бар, оларды басқаша HUB деп атайды. Осыдар бар, оларды басқаша Bridge деп атайды. Одан бөлек коммутаторлар бар, свичтар. И маршрутизаторлар бар, то есть роутерлар. Ағылшынша аттар тоже білетін болыңдар, өйткені көп кітаптарда немесе видеоларда сіздер ағылшынша аттарды көретін боласыңдар. Вот. Алдымен біз пассивті құрылғылардан бастаймыз. Оның ішінде ең негізгісі ол кабельдер. Кабельдердің өте көп түрі бар. Жеке бет қойық. Түсіндіру үшін. Кабельдердің көп түрі бар. Да? Кабельдер яғни сымды байланыс желілері. Оның ішіне біз білетін симметриялық кабельдер. Одан кейін қазіргі кезде қолданысқа әлі де ие коаксиалды кабельдер. Одан кейін локалды желілерде өте көп қолданылатын иірілген жұп кабельдер. Орысша аты витая пара. Немесе ағылшынша аты twisted pair. И одан кейін қазіргі кезде үлкен қолданысқа ие оптикалық талшықты кабель. Біз білетін алғашқы желілерді бізде Ethernet желілерін айтқан кезде симметриялық кабель қолданылатын. Одан кейін өз қолданыс коаксиалды кабель тапты. Қазіргі кезде иірілген жұп пен оптикалық талшықты кабель локалды желілердің 90%-нан жоғары процентінде қолданылады. Өйткені коаксиалды кабель өзінің қолданысын жоғалтты. Біраз кемшіліктеріне байланысты.
Алдымен біз қазір ескі кабель түрлерін өтпейміз, себебі оны басқа сабақтардан да қарастырған боларсыңдар. Негізгі біздің өтетін кабель түрлері ол иілген жіп кабелі және оптикалық талшықты кабель. Оптикалық талшықты кабельдер көбінесе үлкен қашықтықты желілерде қолданылады, магистралды желілерде, қалааралық байланыста, көп жағдайда мультиплексию технологияларымен қатар қолданылатын кабель түрі. Бірақ қазіргі кезде локалды желілерде ақпаратқа деген талаптар артқандыққа байланысты, ақпарат өткізу жылдамдығы көбейгенге байланысты локалды желінің ішінде оптикалық кабельді қазір көп байқайсыздар. Алайда иілген жұп кабелі бізде көп жағдайларда локалды желілерде қолданылады. Біраз артықшылықтарына байланысты иілген жұп ол иілгіш, механикалық здание ішінде механикалық бұзылуларды өте сирек болатын кабель түрі және ақпарат жүру жылдамдығы қазіргі кезде бірнеше гигабит секундқа дейін бара алады. Особенно 6-шы категориялы кабельдерде иілген жұп әлі де өз қолданысын ешкімге берген жоқ, әлі де лидерлер қатарында тұр. Алдымен біз оптикалық талшықты кабельден бастайық. Бұл жерде суретте көрсетілген көп қабатты брондалған оптикалық талшық бірнеше бөліктен тұрады. Бізде мына оптиканың барлығы мына жерде сымдардың ішінде, сым дегенде шыны тәріздес келген мынау изоляция ішінде орналасқан, ал қалған барлық элементтер оптикалық кабельдерді қорғау үшін арналған. Ортасында армированная сталь бар, мынау арматура сияқты, яғни кабельдің иілмеуіне әсер етеді. Біз білеміз да, оптикалық кабель шыны элементінен жасалғандықтан, егер қандай да бір градусқа иілсе, онда ол сынғыштық қасиетіне ие. Одан қорғау үшін ортасын арнайы арматураланған жіппен осылай тартып тастаған. Одан кейін бізде екі қабатты изоляция бар. Мына түрлі түсті изоляция, оның үстіне тағы да пластмасса изоляция, оның іші арнайы гофрамен толтырылған. Оның сыртында тағы да бірнеше қабат және мына жерде бронь элементі бар. То есть осының барлығы қорғау үшін жасалған. Оптикалық кабельдер қазір жер астына да салады, су астына да салады. Көбінесе әрине ол жер асты алқалы 1 метр тереңдікте көбінесе орналасқан осында кабель түрі. Оны артықшылық пен кемшілігін біз міндетті түрде қарастырамыз. Оптикалық кабельдердің екі түрі бар. Бір модалы және көп модалы деп бөлет. Бір модал кабельдер көбінесе магистральды аймақтарда қолданылады, үлкен қашықтықта ақпарат жіберу кезінде. Көп модал кабельдер көбінесе қысқа қашықтықта ақпарат жіберу кезінде пайдаланылған. Бір модалының артықшылығы неде? Бұл жерде ақпарат өткізу, ақпарат жібергіш ретінде, ақпарат тасымалдағыш ретінде лазер қолданылады. Ал лазер деген ол тығыздалған жарық деп айтуға да болады және ақпаратты үлкен қашықтыққа тарата алады. Бір модал кабельдерде тек қана бір уақыт ішінде бір толқын ғана тарата алады. Біз суретте ол көрсетілген. Бір модал кабельдің диаметрі шамамен 8-10 микрометрді құрайды. Яғни адам шашынан 10 есе жіңішке. Мысалы, орташа адам шашы 120 микрометр болса, бір модал оптикалық кабель 8-10 микрометрді құрайды. Өте өте жіңішке кабельдің түрі. Оның сырты арнайы шынымен қапталған және ішкі өткізгіш пен сыртқы шынының сынғышы, жарық сынғыштығы әртүрлі болғандықтан бізде ол жерде шағылу процесі іске асады. Бір модалы және көп модалы кабельдер осындай бірдей принциппен жұмыс істейді. Айырмашылығы неде? Көп модалы кабельдердің қалыңдығы шамамен 60 микрометрді құрайды. Ол да өте жіңішке, бірақ ол жерде бір уақыт ішінде бірнеше толқын таралуы мүмкін, да? Бірнеше импульс кетуі мүмкін әртүрлі толқын ұзындығында. Қарап отырсаңдар, ол жерде де бізде шағылу процесі арқылы жұмыс жасайды. Яғни көп модал кабельдердің ақпарат тасымалдағыш қасиеті бір модалдан қарағанда жоғары деп айтса да болады, бірақ ақпарат тасымалдау қашықтығы бір модалдан қарағанда әлдеқайда төмен. Осындай кемшілігі бар екен. Так, жақсы. Келесі кабель түрі мына иірілген жұп. Төрт жұптан тұрады. Түсі көк и ала көк, оранжевый и ала оранжевый, қоңыр ала қоңыр және жасыл
алла жасыл осындай 8 иілген жіптен тұрады. Не үшін оны иіріледі? Өйткені бізде өткізгіш ретінде мыс қолданғандықтан ол жерде қандай да бір сәулелену іске асады, да? Сәулелену болады. Оп, мысалы шыныларда сәулелену қасиеті мүлдем жоқ, ал вот мыс кабельдерде қандай да болсын өте кішкентай мәнде сәулелену қасиеті бар. Яғни бізде ақпарат тараған кезде мыс қызады, соның әсерінен бізде сәулелену пайда болған. И ол сәулеленудің өзара әсерін жою үшін ішіндегі осындай кабельдерді өзара иіріп тастайды, сол кезде әсері әлдеқайда төмен дейді. Ішінде кабель былай орналасқан, да? Түс бойынша 4 жіппен былай бөліп тастаған. Ол жерде бізде сыртқы қабаты бар. Кейбір жағдайда арнайы фольга экран бар, бірақ әрқашан ол қолданылмайды, тек қана кейбір жағдайда. Дренажды провод бар, қорғаушы пленка бар және витая параның өзі ішінде қарастырылған. Қазіргі кезде локалды желіде өте көп қолданылады және бірнеше түрі бар, келесі слайдта көрсетілген. Ең арзан иілген жұп түрі UTP деп аталады, бірақ осы кабель түрі қолданыста өте көп таралған. Себебі ол арзан кабель болып есептеледі. Ол жерде тек қана сыртында қорғаушы изоляциямен және ішінде иірілген жұптал келтірілген ешқандай қабат, фольга қабат ештеме жоқ ол жерде. Ондай жұптардан тұрады, түс бойынша бөлінген. Одан кейін бізде FTP кабелі қарап отырсыңдар. Бізде 4 жіптің сыртында арнайы қорғаушы қабат бар, қосымша қорғаушы қабат. Одан бізде STP кабелі бар. S деген бізде shielded деген сөз. То есть әр жеке-жеке жіпқа жеке қорғаушы фольга келтірілген. Да? Одан кейін SFTP деген кабель бар. Ол жерде бізде арнайы қорғаушы қабат және бүкіл ішіндегі өткізгіштерге ортақ фольга келтірілген осындай кабельдер. То есть осылай қорғаушыға байланысты, сыртқы фольгасына байланысты бізде кабельдерді осылай бөледі. Ну, негізгі қолданыстағы кабельдер ол әрине біріншісі UTP, екіншісі STP. UTP деген ол ағылшын тілінен аударғанда Unshielded Twisted Pair дегенді білдіреді. Pair. Unshielded деген ол бізде қорғалмаған деген сөз. А STP бізде Shielded. Twisted Pair деген сөз басқаша. Shielded TP. То есть, ол жерде бізде сыртқы қорғаушы фольгасы бар осындай кабель түрі. Фольганы не үшін былай қояды? Өйткені мынандай фольгалар олардың жарықты және сәулелен қайта қайтаратын қасиеті бар. То есть ол сыртқы помехалардан қорғау үшін қолданылады. Көбінесе STP кабельдары қандай да бір электростанциясының жанында, теміржол жалында сыртқы помехасы өте көп осындай дала аймақтарында қолданылса, UTP кабельдері көбінесе ғимарат ішінде қолданылады, өйткені ол жерде ғимараттың ішінде электр сәулелері, сыртқы әсерлері өте аз. Сондықтан ол кезде ғимарат ішінде STP кабелін қолданудың қажеттілігі жоқ. Және UTP алдында айтқанда ол әлде қайда арзан кабель түрі. Бұл жерде жаңағы иілген жұпты коннекторға, RJ45 коннекторына байланыстыру түз гаммасы келтірілген. Негізінен екі байланысты түрі бар. Біріншісі ол T568A, екіншісі T568B. Жалпы айтқанда иілген жұп кабелінің екі түрі бар. Ол бізде прямой кабель, то есть тура кабель. Тура. Екіншісі бізде кері. Ағылшынша оны кроссовый кабель деп атайды. Тура және кері кабельдер. То есть бізде егер қандай да бір UTP кабелінің екі жағы да, екі коннекторы да бірдей стандартпен байланысса, мысалы, мына жағда T568A болса, мына жағда T568A болса,
ондай кабелді тура кабель деп атайды. Егер бізде қандай да бір UTP кабелді, то есть патчкорд дейді оны басқаша. Патчкорд деген, яғни екі жағы да разъеммен байланыстырылған кабель түрі. Бір жағында бізде T568A қолданылса, екінші жағында T568B қолданылса, ондай кабелді кросс кабель деп атайды. То есть, мынау түс бойынша бөліп тастайды. Қарап отырсаңдар, бізде көк түспен көк пен қоңыр түстер орналасқан аймақтар екі стандартта да өзгермеген. 4 пен 5 алады көк түс, және қоңыр түс 8 пен 7 мен 8 алады. Мына жерде единственное бізде оранжевый мен жасыл өздерінің орналасу аймағын ауыстырған, осымен ғана ерекшеленеді. Бұл стандарт уже қабылданып қойған, и көп жағдайда осындай стандартпен байланыстырады. Егер бізде кабельдің тағы да айтам, екі жағы да разъеммен, осындай RJ45 разъеммен байланыстырса, ондай кабель түрін патчкорд деп атайды. Егер бізде қандай да бір кабельдің тек бір ұшы ғана разъеммен істесе, екінші ұшы қандай да бір құрылғыға тура байланысса, ондай кабель түрін пигтейл деп атайды. Пигтейл деген, яғни бір жағы ғана разъеммен қапталған, екінші жағы разъеммен қапталмаған осындай кабель түрі. Так, қазір мен Cisco Pocket Tracer бағдарламасында кабель түрлерінің байланысу ерекшеліктерін жеке көрсетіп өтем. Оны коннектормен байланыстырудың ешқандай қиыншылығы жоқ. Кейін мүмкін университетке уже келген кезде мен бірнеше кабель алам, там көбірек ұзынырақ, и RJ45 радиомдарын алам сатып, сосын сіздерге онымен байланыстыру бойынша практикалық сабақты жеке өтеміз. Так, жақсы, кейін бұл жерде міне біздің коннекторлар, жаңағы мен айтқан RJ45 коннекторының түрі осындай. RJ45. Бұл жерде мені 8 пині бар. Жаңағы біз на жақтан ішіне кабель салынады. Жаңағы түс бойынша бөлінеді. Әжеге 8 кабель салынады. Өз түс бойынша. Егер біз T568 аны таңдасақ, бізде түс қамасы қандай болды? Мені бірінші ала жасыл, жасыл, потом ала оранжевый, потом көк, ала көк, оранжевый, ала қоңыр және қоңыр. Осында комбинациямен екі жағында байланыстырсақ, в принципе, бізде осындай патчкорд шығады. Осындай түстермен. Онда бізде тура кабель пайда болады. Now connector түрі ол көбінесе именно оптикалық талшықты кабель үшін қолданады. Да? И және ең көп таралған осындай коннектор түрі. Жерде бізде коаксиальды кабель үшін коннектор көріп тұрмыз. Да? Біріншісі бізде F коннекторлі. Егер телевизордың артын байқасаңдар, бұрынғы телевизорларда бізде осындай коннектор қолданылатын. Да? Бір ұшы телевизорға жалғанған мына жағы. Және мына жақтан бізге антенаның штыры келіп қосылады. Сол кезде бізде антенна арқылы біз байланыс болады телевизорда. Фидер арқылы. Одан басқа бізде коннектордың түрі. Папа типті коннектор бар. Штекер, антенналы штекер осындай. Және бабочка тәріздес байланыстырғыш түрі бар. Мынау бізде коаксиальды кабель үшін, мынау оптикалық талшықты кабель үшін, және мынау иірілген жұп кабель үшін қолданылатын коннектор түрлері. Ол да пассивті құрылғы болып саналады. Және ол элементтерсіз байланыс жасау мүлде мүмкін емес. Ең керекті элементтердің бірі. Так. Келесі, бұл жерде біз уже активті құрылғылар басталды. Мына жерде желілік адаптердің суреті келтірілген. Бізде желілік адаптерда, білесіңдер, да, MAC адрес прошивать етіледі. Және IP адрес бізде осы жерде оқылады. Ақпарат, компьютерден құрылған ақпарат бізде желілік адаптер арқылы сыртқа қарай бағытталады. Яғни былайша айтқанда, осы аймақта бізде кадр және пакет құрылады десек те болады. Мынау жерге бізге жаңағы RJ45 арқылы байланыстырылған кабель қосылады, және осы арқылы бізде интернет байланыс жүзеге асады.
бір порт компьютерде. Кейбір кезде бір компьютерде бірнеше желілік адаптер болуы мүмкін. Оны біз айттық талда NIC деп атайды. Network Interface Card. Осындай адаптер түрі. Көп жағдайда бізде университеттерде байқасындар, артында мындай екі разъем бар. Біреуі бізде локалды желі үшін арналған, біреуі бізде қызыту интернетке байланыстыру үшін арналған. Байқап қарасаңдар, қарауға болады. Бұл жерде әр желілік адаптерді интернет қосқан кезде физикалық адрес және логикалық адрес осы элементте жазылатын болады. Так, келесі элемент концентратор, немесе оны хаб деп атайды. Ең алғашқы желілік құрылғылардың бірі. Жұмыс істеу принципі өте қарапайым. Еш қиындығы жоқ. Тек қана ретрансляция қызметін атқаратын құрылғы хаб деп болып табылады. Ол құрылғы бізде OSI моделінің ең төменгі деңгейде жұмыс жасайды. То есть физикалық деңгей қызметі тура кабель сияқты. То есть бізде қарасаңдар мына жерде бірнеше құрылғы бар. Так, мынау бірінші, екінші, үшінші, төртінші, бесінші, алтыншы. Байқап қарасаңдар бізде источник ол бірінші құрылғы, получатель бізде ол үшінші құрылғы. Бұл жерде және мына жерде. Бізде источник ақпарат жіберді хабқа. Хабтың қызметіне де ол келген ақпаратты арнайы получательға жібермейді. Ол барлығына кең таралымды түрде ақпаратты бағыттайды. Ссылканы қарап отырсаңдар, бәріне ақпарат барып тұр. То есть хабтың қызметін тағы да айтамын. Ол келген ақпаратты барлық шығыс порт арқылы ретрансляция жасайды. Осындай қарапайым құрылғы, минустары байқаған шығарсыңдар өте көп. Бізде мысалы мынау ақпарат үшінші компьютерге бағытталғандықтан 2-ге, 4-ке, 5-ке, 6-ға ол ақпарат керек жоқ. Бірақ ол ақпарат бәрібір барады, өйткені хабтың жұмыс принципі сондай. Яғни керек жоқ ақпараттар таралады, желінің ақпарат жіберу мүмкіндігі төмендейді. Егер бізде желіде бір хаб емес, бірнеше хаб болса, онда желінің өнімділігі күрт төмендейді. Локалды желілерде бір локалды желінің ішінде максималды түрде 4 қана хаб болуы мүмкін. Одан хаб артса, онда бізде бүкіл желіні кең таралымды кадрлар, жаңағы артық ақпараттар орын алғандықтан желі жұмысын тоқтатады. Осындай құрылғы түрі концентратор деп аталады. Концентратордан ары қарай өтпес бұрын сендерге жалпы сегмент жайлы түсіндіріп өту керек. Домен деген понятияны. Өйткені кейін бізге ол понятие керек болады. Так, қазір. Так, домен сөзі сіздерге таныс болар. Доменді сайттың аты, домен деген осындай понятие болуы мүмкін. .com домен. Ол әрине дұрыс, бірақ домен деген сөздің мағынасы өте кең. Домен деп көп нәрсені айтады. Негізі домен деген ол қандай да бір облыс деген сөз. Локалды желілердегі домен түсінігі келесідей. Локалды желідегі домен деген не? Екі түрлі домен бар. Біріншісі ол кең таралымды домен. Екіншісі ол коллизия домені. Осы екі домен понятиясы арасында бізге айырмашылығы неде, осының барлығын түсіну өте маңызды. Қазір біз мынау екі теманы түсінбесек, кейін ары қарай бұл сабақты оқу сендерге өте қиын болады.
Оған қазірден бастап түсініп алу керек. Құрылғылардың бірнеше типі бар. Ең қарапайым құрылғы ол кабель. Біз жаңа қарастырылған хаб. Кабель и хабтың екеуі бір деңгейде жұмыс істейді. Физикалық деңгейде, яғни ең төмен деңгейде. Осы екі құрылғының қызметіне де. Тек қана ақпаратты бір нүктеден екінші нүктеге жеткізу. Кабельдің қызметі сол болса, хабтың ерекшелігі кабельден ол еще ретрансляция жасайды. То есть басқаша ешқандай айырмашылық жоқ. Хабта былай қарасақ, ақпаратты бір нүктеден екінші нүктеге жеткізуші элемент болып табылады. Только көбейтіп жібереді ақпаратты, арттырып жібереді, да? Одан бөлек бізде switch бар, коммутатор. И одан ақылды құрылғы бізде роутер бар. Басқаша айтқанда, кабель бізде бірінші деңгейде жұмыс жасайды. Switch бізде екінші деңгейде жұмыс жасайды, роутер бізде үшінші деңгейде жұмыс жасайды. То есть кабель хаб тек қана биттермен жұмыс істейді, switch бізде кадрлармен жұмыс істейді, және роутер бізде пакеттермен жұмыс істейді. Осы кадр пакет түсінігін біз келесі лекцияларда қарастырамыз. Примерно осылар түсініп алыңдар. То есть мынау бізде ең ақылды құрылғы осылардың арасында роутер, одан кейін switch, одан кейін хаб немесе кабель. Осы түсінікті болады деп ойлаймын да. Бізде хабтың белгісін мен былай жасалам. Былай. Төрт сызықша ретінде. Switch-тің белгісін мен былай салам. Төрт бұрышты және екі жаққа стрелка бағыттаймын. И роутердің белгісін мен былай салам. Домалақ ретінде. Бұл тек қана шартты түрде. Осы үш құрылғының айырмашылығы неде? Хаб деген ол коллизия доменінде, кентралдың доменінде де бөле алмайды. Мысалы, хабқа біз неше құрылғы байланыстырсақ, неше компьютер байланыстырсақ та, оның барлығы бірақ қана коллизия домені болып саналады. Кадрдің ерекшелігі неде? Кадр деген ол оның порттарына байланысты коллизия домендерін бөліп тастайды. Мысалы, мен былай компьютер, былай компьютер және былай компьютер байланыстырсам, менде үш коллизия домені бар. Әр коммутатордың әр порты ол жеке коллизия домені. Бірақ біз қанша коммутатор байланыстырсақ та, оның барлығы бірақ кең таралымды домен болып саналады. Ал роутер деген ол коллизия домені де бөледі, ең кең таралымды домені де бөледі. Мысалы, роутерға менеджерге бір компьютер және екінші компьютер байланыстырсам, менде екі кең таралымды домен бар. То есть, тағы да, роутер ол кең таралымды домендерді де бөледі и коллизия доменін де бөледі. Коммутатор ол кең таралымды доменді бөле алмайды, бірақ коллизия домендерін бөледі. Ал хаб деген ол ештеме бөлмейді. Оған қанша құрылғы жалғаса да, оның барлығы бірақ қана коллизия домені болып саналады. Қазір түсінуге кішкене қиындау болуы мүмкін. Давайте енді бір сурет салып қояйық. Оның барлығын өшіріп тастаймыз. Так. Давайте менде мынандай сурет болсын. Менде желіде былай болады. Мынау бізде роутер, да? Былай болады. Мына жерде бізде коммутатор болсын. Так, мынау былай байланысын. Мына жерде бізде хаб болсын. Әжеде бізде компьютер болсын, әжеде бізде компьютер болсын, әжеде бізде комп болсын, әке бұлай байланысын, әжеде бізде коммутатор болсын, әжеде бұлай болсын, бұлай болсын, екі компьютер. Ең әжеде хаб болсын да, ең әжеде екі компьютер болсын. Вот осындай желі. Қазір енді видеоны өздерің қараған кезде пауза қоқ қойындар да, санап көріндерші, неше коллизия домені бар. Коллизия нешеу. И неше кең таралымды домен бар. Осының арасында айырмашылықты түсіну керекпіз. Мен түсіндірген бойынша осыны санап көріндер. Қазір енді мен санайым. Тағы да айтам, бізде хаб ол домендерді бөлмейді. Нәжеде, алдымен давайте коллизияны ғана есептейік. Нәжеде бізде бір ортақ коллизия.
мына жерде яғни тағы да коллизияны бөлмейді, поэтому мына жерде тағы да бір ортақ коллизия. Ал коммутатордың әр порты бізде жеке коллизиядамен ұсынады. То есть мынау да коллизия болады. Мынау да коллизия болады. Мына жерде коммутатор, яғни әр порты оның жеке-жеке коллизия. Мынау, мынау, мынау. И роутерлар ол коллизияны да бөледі, и кең таралымды домені де бөледі. Поэтому мына жерде жеке тоже коллизия. Сол кезде бізде коллизия домені біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз екен. Мынау сурет бойынша. Енді неше кең таралымды домен бар? Мен айттым, хаб ештеме бөлмейді. Коммутатор ол тек қана коллизияны бөледі. Ал кең таралымды доменді бөлетін құрылғы тек қана роутер ғана. Поэтому біз роутердің порттарына назар аударамыз. Мына жерде бізде бір кең таралымды домен, роутердің порты. Мынау бізде роутердің порты екіншісі. Мына жерде роутердің нажақ порты үшіншісі. И роутердің екі роутер ортасындағы мынау төртіншісі. То есть бізде коллизия доменінің саны 8-ге тең, ал кең таралымды домен саны 4-ке тең. Коллизия доменін бөлген кезде біз коммутатор мен роутерға да қараймыз. Ал кең таралымды доменді бөлген кезде біз тек қана роутерға қараймыз. Понятно? То есть жаңағы басындағы түсіндірген бойынша хаб ол ең қарапайым кішкене ақылды емес құрылғы. Ол ешқандай домендерді бөле алмайды. Поэтому егер бізде хаб арқылы ақпарат тараса, ол барлық құрылғыға бара береді, бара береді, бара береді. Мысалы, мен жерде бір хаб болса, мына жерде бір хаб болса, мына жерде компьютер болса, мына жерде компьютер болса, и мына жерде компьютер болса, и мына жақта тоже хаб болса. Осында хабтан тұратын желі. Онда бірінші компьютерден екінші компьютерге барған ақпарат тек қана бір хаб шегінде болып тұр, бірақ ол ақпарат мына жаққа да таралады, потом ол мына жаққа да таралады, мына жаққа да, мына жаққа да кетеді. То есть хабтың кемшілігінде осында. Енді кішкене түсініктірек болды деп ойлаймын. Үйде, если что, тренировка жасаймыз. Лабораторка кезінде осы мәселелер сендерден міндетті түрде сұралатын болады. Так, вот осындай. Потом хабтан кейінгі екінші пайда болған құрылғы, ол уже 80-ші жылдан бері қарай пайда болды. Өткен ғасырдың ол бридж деп аталды. Бридж, яғни көпір деген сөз. Ол екі коллизия домені арасында осындай қалай айтса болады. Екі коллизия домені арасында көпір құрады. Кішкене сурет түсініксіздеу болуы мүмкін. Давайте біз жаңағы сурет ретінде былай неден салайық. Андарын алып ұстайық, ол жерге керек емес. Очиститтен жоқ. Все. Қайта-қайта өшірмес бұрын. Так. Көпір. Немесе бридж. Шатаспас үшін коммутатордың айырмашылығын жасау үшін мен көпірді тек қана бір стрелкамен келтірем. Тип осындай условно обозначение болсын. И бізде мына жақта бір коллизия домені болсын. Былай компьютер байланса шинамен типа. Мына жерде былай. И мына жерге былай. Мына жерге былай. Мына жерге былай. Мынау бізде А компьютері, Б компьютері, С, Д, Е компьютері болсын. То есть көпірдің қызметі неде? Көпір деген ол коллизия доменін екіге бөледі. То есть ол да получается коммутатор сияқты коллизия домені бөле алады, бірақ оның бір кемшілігі бар коммутатормен салыстырғанда. Давайте мына жерде тоже болсын. Бірнеше компьютер. Былай, былай. Мына жерде F и G. Қарасаңдар, бізде үш коллизия домені бар. Коммутатор көпір оларды бөліп тастады. Яғни, егер ақпарат А-дан Б-ға барса, жіберілсе, да, ол Б-ға кетеді, и ол С-ға да барады. Бірақ ол көпірден ары қарай асамайды. Өйткені көпір коллизия домендерін былай ақпараттар бармайды, өткізбейді. Егер хаб болса көпірдің орнында, онда ақпарат барлық компьютерге барушы еді. Көпір алатты ол коллизия домендерін бөліп тастады.
Бірақ көпірдің бір кемшілігі бар. Цыдан, мысалы, ақпарат еға кетіп атса, ол кезде уже көпір арқылы, көпір алды да цыдан ақпарат именно нау сегмент қара жіберді. Бірақ тура осы уақытта, мысалы, бұдан ақпарат жиға бара алмайды. Неге? Өйткені уже цыдан еға ақпарат кетіп атыр. Көпір уже, көпірде адам тұр. Яғни көпірге басқа адам міне алмайды. То есть басқа ақпарат өткізу процесі жүре алмайды. Пока С мен Е ақпаратты жіберу алмасу процесін аяқтамағанша, бұдан жиға ақпарат бармайды. Көпір босаған соң ғана келесі ақпарат алмасу процесі басқа сегментке сол кезде ғана іске асады. То есть көпірдің артықшылығы неде? Ол желідегі коллизия дәмемін әлдеқайда азайтады, бірақ көпір арасында ақпарат алмасу кезінде басқа элементтер, басқа компьютерлер ол кезде ақпарат алмаса алмайды. Осында кемшілігі бар. Коллизия доменін үлкен болған сайын, ақпараттың тұрып қалулары да өте көп болады. Поэтому осыны да ескеру керек. Сосын бізде switch бар. Алдында айтқанда switch-ні белгісін былай жасай. Оның артықшылығы неде? Switch-тің әр порты ол жеке-жеке коллизия домені. Былай, былай, былай. Яғни ол кезде коллизия деген вообще болмайды. Мен коллизия туралы қазір жеке айтам. То есть, егер бізде A, B, C, D, E болса, адам бұға ақпарат баратса, тура сол уақытта да E-дан D-ға да ақпарат жіберуге болады. То есть, коммутатор деген ол көпірлі құрылғы. То есть, да, бір уақыт арасында бірнеше көпір құруға болады. Бұл жерде микросегментация процесі іске асады. Үйге тапсырма ретінде микросегментация дегенді өздерің көріп алыңдар. Және тестте мен осы сұрақты міндетті түрде қоямын. Так, осындай switch-тің артықшылығы бар. Енді сендерге мен айтқан жоқпын, коллизия деген жалпы не екенін, оны міндетті түрде білу керек. Коллизия аударғанда прямой переводы соқтығысу деген мағына білдіреді. Сендер ойландаш, бізде желіде хаптар ғана бар. Енді бір хап, екі хап, енді жерге бірнеше комп қосылған. Неше коллизия домені бар? Әрине, тек қана бір коллизия домен. Өйткені хаптар коллизияны бөлемейді. И, соответственно, әрине, бірақ қана кең таралымды домен. Осындай желінің бір кемшілігі неде? Коллизия доменінде тек қана бір ақпарат ортасы бар. То есть, коллизия домені деген ақпарат жүйе ортасы бар неше құрылғы қосылса да бәріне ортақ. Ал коммутатордың артықшылығы неде? Ол жерде коммутатордың әр порты жеке коллизия болғандықтан ақпарат жүйе ортасы наушын жеке. Поэтому коммутаторларда коллизия болу мүмкін емес. Коллизия деген жаңа айттым, соқтығысу деген сөз. То есть, егер бір уақытта бірінші комп ақпарат жіберіп қойса, және тура сол уақытта үшінші комп ақпарат жіберіп қойса, не болады? Әрине, коллизия болады. Яғни соқтығысу жүзеге асады. Осындай желілерде ондай коллизия домені үлкен болған сайын соқтығысу қаупі да аса береді, көбейе береді. Осындай минус бар екен. Және коллизияның алдын алу үшін Ethernet желісінде арнайы технология ойлап тапты. CSMA CD. Былай. Carrier Sense Multiple Access Collision Detection. То есть коллизияны анықтау осындай технологиясы. Multiple Access деген множественный доступ деген сөз, Carrier Sense деген ол жаңағы сенс деген нені білдіреді. Сенситивный деген сөз. То есть. В общем, аудармасын тауып аласыңдар. Мен қазақшасын жоқта ұмытып қалдым. Яғни ол деген не? Желідегі кез келген құрылғы, яғни хаб арқылы байланысқан, мысалы бірінші көп ақпаратты жібермес бұрын, ол не істейді? Ол айтады, бұлай эхо жібереді. Канал бос па деп барлық линияға айқа жібереді. Сосын ол айқа қайтып келеді. Белгілі бір уақыттан кейін өте тез арада
Егер канал бос болған кезде, сол кезде ғана құрылғы бізде ақпарат жібере бастайды. Вот осындай ақылды зат. Бірақ былай болуы мүмкін. Мысалы, бірінші комп айтады, канал бос па деп айқа жібереді. Тура сол уақытта төртінші компьютер тоже канал бос па деп мына жақтан айқа жібереді. И екеуіне де ответ қайтады. Я канал бос, я канал бос деп. Өйткені ешкім ақпарат жіберіп жатқан жоқ. Сол кезде бірінші компьютер ақпарат жіберіп қалды. И тура сол уақытта төртінші компьютер ақпарат жіберіп қалды. Сол кезде бізде линияда соқтығысу коллизиясы кесады. И коллизия болған кезде, мынау CMISD технологиясы не істейді? Оның ойы бойынша ол алады да коллизия пайда болған кезде бүкіл желідегі барлық құрылғы jump деген сигнал жібереді. Jump деген ол светофордағы сары свет сияқты. Тоқтаңдар, тоқтаңдар, тоқтаңдар деп барлық құрылғы хабарлайды. Бізде коллизия, бізде авария деп. И jump сигнал әр желідегі құрылғыға рандомды түрде, рандом деген бізде ол кездейсоқ деген сөз. Рандомды түрде әртүрлі таймер беріледі. То есть, бірінші компьютер айтады, сен мысалы 0.2 секунд тоқта деп. Нағын айтады, сен 0.3 секунд тоқта деп. Сен 0.25 секунд. То, мен примерно айтып отырым уақытта, мысал ретінде. Сен 0.4 секунд тоқта деп. И әр құрылғыға әртүрлі рандомды түрде таймер береді. Осында секундқа тоқта деп. То есть, төртінші компьютерға мысалы 0.27 секундқа тоқта деп айту мүмкін. Бұл кезде ал бірінші компьютерға 0.2 секундқа тоқта деп айту мүмкін. И сол кезде коллизия болған кезде бүкіліне jump сигнал беріледі, бүкілі тоқтайды. И кім бірінші мына жерін тоқтау процесіне шығады? 0.2 секунд өткен соң, нау бірінші компьютер алады қайта айқа жібереді, канал бос па деп, өйткені ол ақпарат жібергісі келіп тұр. Ал төртінші компьютер тек қана 0.27 секунд өткен соң ғана өз жұмысына кіреседі, поэтому егер мынау төртінші компьютер ақпарат жібергісі келсе, ол байқайды, то что уже бірінші компьютер ақпарат жіберіп жатыр. Өйткені ол jump сигналдан ертерек шығып кетті. Вот осындай процесс. Мен түсінем, әрине, кішкене видеодан түсініксіз деу болуы мүмкін. Егер түсініксіз болса, менен тағы да сұрап жатасыздар. WhatsApp-тан болсын, немесе Zoom арқылы конференция кезінде сұрайсыңдар. Так, осындай процесс. Түсінбесең де тоже интернеттен қараңдар. Ол жерде өте жақсы жазылған кейбір әдебиеттерде табуға болады. В принципе, бүгін біз не өттік? Коллизия туралы өттік, домендер туралы өттік, жалпы активті, пассивті құрылғыларды қарастырдық, кабельдер түрлерін қарастырдық және активті құрылғылар түрлерін қарастырдық. Есіне біз бүгін роутерді қарастырып үлгерген жоқпыз, оны мен келесі сабақтарда айтам, маршрутизация процесін өткен кезде. Оны білу пока сіздерге ертерек. Үйде коммутатор, мост концентратордың не екенін қарастырыңдар, желілік адаптерге назар аударыңдар және коллизия, домен коллизия деген не екенін сұрайтын боламын. Екен таралымды домен екенін тоже оқындар міндетті түрде. Осымен біз бүгінгі лекцияны аяқтаймыз, сіздермен үшінші дәріс кезінде кездесеміз. Сау болыңдар. Екінші дәріс бойынша келесі бақылау сұрақтарына назар аудару керек. Алдымен пассивті құрылғылар деп қандай құрылғыларды атайды және олардың түрлері қандай. Екіншіден оптикалық талшықты кабельдердің сипаттамасын атау керек. Үшіншіден хаб элементінің жұмыс принципін көрсету керек. Төртіншіден көпір мен хабтың айырмашылығын айту керек и және роутердің жұмыс принципін анықтау керек болады. Аталған сұрақтарға толықтай жауап беру үшін келесі әдебиеттер тізіміне назар аударған жөн.